Хабарым жалғастырамыз. Қарағанды облысында қираған көпірдің азабын тартқан саяжай тұрғындары наразылық білдіруде. Екі ай бұрын Көкпектедегі су тасқынан зардап шеккен өткел жүргізушілердің жүруіне жарамсыз болған. Шенеуніктердің құрғақ уәдесіне мезі болғандар мәселемізге назар аударатын жауапты орган жоқ деп ашынады. Ауыл мен саяжайды баланстыратын мына көпірдің қирағанына осымен екі ай болған көрінет. Қауіпті өткелден зорға өтетін жүргізушілер қоршалмаған шұңқырға құлап түсеміз деп алаңдайды. Ал жергілікті халық қанша жауапты мекемеге шағымданып барғанмен мәселені қолға алатын жан табылмаған сыңайлы. Сұрыптау елді мекеніндегі зират пен саяжайға қатынайтын көпірді Көкпектіде болған су тасқыны шайып кеткен. Талай мекеменің табалдырығын тоздырған тұрғындар шенеуніктерді халықтың көпірдің сынықтар арқылы шұңқырлардың тап шетімен қатынайтыны алаңдатпайтынына наразы. Потоп болғаннан бері жаман болды, мінекей су алып кетті. Содан бері істемейді, келмейді, шұңқарамайды. Оның екі жағы да машина жүруге жарамайды. Ал биліктегілер көпірдің жергілікті әкімшіліктің қарамағында еместігін алға тартты. Қираған өткел тек демеушілердің қаражатына ғана жөнделеді дейді олар. Бұл көпірді біз толығымен зерттедік. Аталмыш өткел жол бойында орналасқандықтан оның айналасында біраз жөндеу шаралар жүргізіледі. Зират пен саяжайға апаратын жалғыз көпірді жөндеуге демеушілер табыла ма, жоқ па, әзірге беймәлім. Бірақ жауапты деген мекемеден көмек сұрап шыққан жұрт қарап отырмақ емес. Өздерінің мәселелеріне назар аударту үшін олар ақырғы шараларға баруға дайын. Мейрамгүл Салқынбаева, Ғабиден Құрышбеков, Информбюро, Қарағанды облысынан.